Өңіріміздің денсаулық сақтау саласындағы заңға қайшы деректерді бүгін облыс прокурорлары жайып салды. Аймағымыздағы қызметіне салғырт қарайтын медицина саласының өкілдері азаймай отыр. 2013 жылдан бері дәл осындай 133 дерек анықталған, оның 61-і биыл тіркелген. Қызметіне немқұрайлы қараған дәрігерлердің кесірінен осы жылы тағы бір ана лейкоз аурумен ауырған 11 жастағы ұлынан айырылды. Оқиға Алға ауданында болған. Дер кезінде балаға тиісті диагноз қойылмағанды деп есептеп отырмыз. Соның арқасынан баланың жағдайы нашарлап, одан кейін облыстық денсаулық сақтау басқармасында ғана тиісті ұсыныстар беріліп, сол кезде ғана балаға көмек көрсетіліп, ол Астана қаласында ем алған болатын. Кейіннен бала ауру нашарлағанның арқасында қайтыс болған. Облыс орталығы мен бірнеше ауданда өмірде жоқ адамдарға медициналық көмек көрсетіліп келген. Әйтеке ауданындағы денсаулық сақтау бөлімінің мамандары тұрғындарға медициналық көмек көрсетуге мемлекеттік бюджеттен бөлінген 6,1 миллион теңгенің толығымен игерілгендігі туралы есеп берген. Алайда тексеру нәтижесінде медициналық көмектің өмірде мүлдем болмаған жандарға көрсетілгені жөнінде жалған ақпарат анықталды. 10 адам мүлдем жоқ адамдарға көмек көрсетілді деп көрсетілген. Көмек көрсетті. Алайда ол көмек көрсетілмеген оларға. Ол адамдар жоқ мүлдем. Мұндай жағдай қалалық номері 3-ші емханада да тіркелген. Прокурорлар тексеру нәтижесінде 5 адамның өлілердің қатарында екендігін анықтаған. Дәл осы қалалық номері 3-ші емхана шаһарымыздағы заң бұзушылықтар деңгейін денсаулық сақтау мекемелерінің бірі болып тұр. Өлілердің қатарына енген жандардан ақша аямай жүрген дәрігерлердің тірі жанға аяушылығы болмай тұр. Тегін көрсетілетін медициналық қызмет түрін олар осы уақытқа дейін ақылы жүргізген. Оған дәлел анықталған 49 дерек. Шалқарлықтарда өз емханалары мен ауруханаларында ақылы түрде тексеріліп келген. Жыл басынан бері барлық аудандарда науқастардан негізсіз ақша алуға қатысты 208 дерек тіркелген. Ал мемлекет қаржысына алынған тегін дәрі-дәрмектер кей аудандарда мүлдем берілмеген. Абзал жандар науқастарға дәрі жоқ деген сылтау айтыпты. Дәрінің жоқтығына сілтеме жасалып, тиісті жұмыстар атқарылмаған. Ол басқармаға шығып, осындай халықтың арасында осы наразылық туып жатыр, олар арызданып жатыр деген қарамастан, тек қана бір жама сілтеме беріп, ешқандай дәрі-дәрмек бермеген. Бұл фактілер бойынша да біз тиісті ұсыныс енгіздік. Бұдан бөлек емдеу мекемелерінде арнайы сертификаты жоқ ақ халаттылар еш алаңсыз жұмыстарын жасай берген. Облыс прокурорлары тексеру кезінде дәл осындай 20 деректі тіркеуге алған. Әсел Салимова, Алексей Оразов. Тәулік.